Армениядан көлік алған дұрыс па? Қазір ғаламтор беттерін ақтарсаңыз, жарнамасы жер жарып тұрған хабарландыруларды көресіз. Арменияда тіркелген, бірақ кедендік рәсімдерден өтпеген, Қазақстанда жүрген көліктердің бағасы көңілге қонымды. Салықты да төлеудің қажеті жоқ деп жазылған. Бірақ мұның бәрі заңды ма? Бүгін біз осы мәселені тексердік. Мен Жасын Біркенов. Кеттік. Мен қазір ғаламтор беттерін ақтарып жатсам, Армениядан әкелінген көліктер бұл жерде көп. Бір қызықтыратыны десем болады, Армениядан әкелінетін көліктердің бағасы нарықтағы бағадан 35-40% төмен. Мәселен, міне белгілі брендтегі джип 5 миллионға 2008 жылғы дейді, 5 миллионға сатып алуға болады. Не бар 5-6 миллионға? Toyota Camry-де 4 миллионға алуға болады 2012 жылғы. Арменияда тіркелген көлікті алыпсыз, қазір Арменияның нөмірімен жүрсіз. Бұл осындай көлікті сатып алуға шешімсіз қалай қабылдадыңыз? Арменияның учетімен машиндер көп кездесті. Олар бағасына қарағанда біздің осы Қазақстанның учетінен әлдеқайда төмен. Бағасы қызықтырды ғой ең әуелі? Ие, әрине, бағасы қызықтырды. Почти 2 есе арзан осы маркадағы машиналар. Сондықтан соның бағасына қызығып, Арменияның учетімен машина алдым. Арараттан көлік арқалағандар еліміздің батысында көп. Шетелден автокөлік әкеліп, қып-қызыл бизнеске айналдырып үлгерген. Алайда темір тұлпарды арзан бағаға сатып алғандар оны тіркеуге асығар емес. Бұл мәселеге терең үңілмес бұрын әуелі заңдарға көз жүгіртейік. Қырғызстанда 2014 жылға дейін, 2014 жылғы 1-ші қаңтарға дейін рәсімделіп, сол жақта қырғыз елінде рәсімделген болса, және армян елінде, Арменияда 2014 жылы 10-шы қазанға дейін рәсімделген, сол елде рәсімделген автокөліктерге де кедендік төлемдер, және салықтар төлеу қажет емес. Осы жерде тоқтала кететіні, 2014 жылы 1-ші қаңтардан бастап, және де 2040 елінде, Армения елінде 2014 жылы 10-шы қазаннан бастап, қазіргі уақытқа дейін рәсімделген автокөліктерге кедендік төлемдердің айырмасы төленеді. Демек, Еуразиялық экономикалық одақ келісім шартына сәйкес 2014 жылға дейін Арменияда тіркелген көліктерді кедендік рәсімдемей-ақ Қазақстанға әкелуге рұқсат. Бірақ бұл темір тұлпар Евро 4 стандарттарына сай болуы шарт. Сосын утилизациялық салығын төлеу міндетті. Ал 2014 жылдан бастап осы уақытқа дейін Араратта тіркелген автокөліктерді кедендік төлемдерді төлеп, бірақ елімізге кіргізе аласыз. Ал бұл миллиондаған ақша. 2014 жылғы мысалы Toyota Camry машинасы алатын болсақ, например, соны Армения елінде рәсімделген, біздің Қазақстанға әкелді. Сол әкелген жағдайда ол уақыт, ол жақта мысалы шамамен олардың рәсімдеуде 350 мың деп көрсетіледі мысалы. Ал біздің елімізде ол 3 миллион. Сол кезде екеуінің 2 миллион 650 мың теңге айырмашылық болады. Осы 2 миллион 650 мыңды бізге келген кезде, алып келген кезде есепке қою кезінде бізде төлеуге міндетті, төлеуге қажет. Кедендік төлемдердің айырмасын төлемеймін десеңіз де, Қазақстанға жол ашық, бірақ бір жылдан кейін бұл темір тұлпарды тізгіндеу мүмкін болмайды. Шетелден әкелген көлік құралдарын Қазақстан аумағында тіркеудің ең басты талаптары ол, біріншіден кедендік рәсімдеуін өтуі қажет, салық кодексіне бойынша алғашқы тіркеу төлемін жасау, экология кодексіне сәйкес қайта өндеу ақысын төлеу, қалған құжаттарды мынау ішкі істер министрлігінің 862 бұйрығы бойынша ұсынылады. Ал мына ресейден келген автокөліктерді оларға кедендік рәсімдеуін өту қажет емес. Бұл автокөлік құралдарының иелеріне арналған халыққа қызмет көрсету орталығы. Мұнда Армениядан не болмаса Қырғызстаннан келіп жатқан көліктерді тіркеп жатқан адамдарды кездестірмейсіз. Өте сирек кездеседі. Өйткені бұл сол көліктерді сатып алған адамдарға керек емес. Өйткені мемлекеттік төлемдер төлеу керек, қағаз бастылық бар, жүгіру керек, күту керек деген секілді. Евразиялық экономикалық одағының келісім шарты бойынша
Армения және Қырғызстан мемлекетінде тіркелген автокөліктерді сол мемлекеттің азаматтары ғана жүргізе алады. Яғни былай айтса, Қазақстан азаматтары бұл автокөліктерді жүргізе алмайды. Осы көліктің иесі Армениянын азаматы болды ма, жоқ әлде Қазақстан азаматы? Жоқ, бұл көліктің иесі Қазақстан азаматы. Ол өзі сол Арменияға барып, уақытша тіркелген, сосын өз атына осы машинаны оформлять еткен. Демек, құзырлы органның мәлімдеуінше, армян көліктерін сату түгіл, онымен жүрудің өзі заңсыз. Бір қызығы, Қазақстанның азаматтары Арменияда тіркелген көліктерді саудалау үшін, бір-біріне сату үшін. Нотариуске барып, осындай сенім қат жаздырады екен. Бұл құжат темір тұлпардың жаңа иесіне осы көлікті Қазақстан аумағында тіркеуге тұрғызуға, тіркеуден шығаруға және де оны сатуға мүмкіндік береді деп жазылған. Біз нотариусқа бардық, нотариуста ол сенім хат жазды маған, неге учетқа қою, учеттан шешу және сату құқығы, сондай келісім шарт берді маған. Доверенс. Армян нөмірлерімен Қазақстанға бет алған көліктердің мүлік салығын қайда барып төлейміз? Техникалық қараудан қалай өткізіп, сақтандыру полисін қалай жасауға болады? Көптің көкейін мазалап жүрген сұрақтарға біз де жауап іздедік. Арменияның көліктерін сақтандырып жүрген азаматтар кездесті ме? Арменияның көліктерін? Көп емес. Бір-екеуі болды. Бірақ тіркеп, сақтандырады. Иә. Қырғызстан, Ресей көліктері. Обязательно. Иә. Олар заңды түрде ме сонда болады? Кәдімгі заңды түрде страховка жасайды. Қазақстандық, например, бір жылға 25 мыңға шықса, ресейдікі 48 мыңға шығады. Бір жылына, жарты жылға шығады. Ал негізі сақтандыру болады Қазақстанда? Ол үшін Арменияға шығудың қажет жоқ, емесе ресейде сақтандырудың қажет жоқ? Жоқ, паспортқа керек қолдарында. Салық пен техосмотр өте алмаймын. Өйткені ол сол Армения елінде жасалу керек. Ақтау қаласында сондай мен айналысатын адамдар бар деді. А белгілі бір сомаға ақша төлейсің сол? Белгілі соманы төлейсің өзі. Сол ол налог әрине ол төленеді. Просто сол олар өздері сол жақтан төлейді, сол үшін там үстінен ақшасын төлейсің. Салықты төлейді және техосмотрды істеп береді. Барып жатпайтын шығар енді адамдар сол үшін. Жоқ, барып жатпайды. Көбі сол техникалық байқаудан өтпей жүре береді. Салығын да төлемейді. Негізі Армениядан, Қырғызстаннан, Ресейден келіп жатқан көліктерге кім салық төлейді? Қазір сұрап білейік. Салматса, сізге Армениядан, Қырғызстаннан келіп жатқан көліктерге салық төлеу үшін келе ме? Мен Армениядан көлік алдым делік, соның салығын төлей алам ба? Арменияның ба жоқ. Ауын қайда төлеуің керек? Ресейден алып берген көріп. Сон санап берсе төле алып. Ау? Сон. Бізден алып деп сон санап тұрған. Аха. Солар санап берсе төле алып. Төле алып. Арменияның өзіне жібер алмай шығарып алып. Қазақстан республикасы бойынша ғана. Қырғызстаннан Арменияден келген көліктерге салық төле алам ба? Жоқ. Егер де ол тіркеуде Қырғызстанда болмаса, Ресейде болса, бізде салығын төле алмайсыздар. Армян шенділері ерте ме кеш пе елдерінен белгісіз бағытта кетіп жатқан, ал елдері салық төлемейтін көліктер жайлы ертең қам жеп, бауырлас кедендік мемлекеттерде іздеу жарияламасына кім кепіл? Бүгінде қазақстандықтар шетелден әкеліп, тақымға басқан темір тұлпарларды бақылап жүрген орган жоқ. Жол полициясы тоқтатты ма, және де жол полициясы тоқтатқан кезде егер техникалық қараудан өтпесең, ол мәселе қалай шешіледі? Иә, бір-екі рет тоқтатты. Қаланың сыртына шыққан кезде посттан тоқтатты, сонда тексерді документтерімді. Страховой полисін тексерді және техосмотр сұрады. Мен айттым, техосмотр жоқ дедім. Сосын көзін жұмып жібере салды шын айтсам. Бірақ енді бұл арамызда қалсын. Өзімнің ойым, өзімнің ұстанымым ондай машинерге жолағым келмейді. Тек қана өзіміздің осы жақтағы тіркелген құжаттары дұрыс, автокөліктермен жүргенді дұрыс деп санаймын. А неге оларды сіз алмар едіңіз? Алмаймын, ертең ар жақтан угонға беруі мүмкін, жаңағы жоғалған машина болуы мүмкін. Өзіңіз сатып алушы едіңіз? Арзан деп жатыр ғой. Жоқ. Неге? Ол бізде оформлетілмейді ғой қазір. Өйткені Қазақстанда онымен жүрудің өзі проблема да. Ертеңгі күні қайтадан сата алмайсың оны. Мінгенгенде оны мініп ауылға апарып тастамасаң. Осыдан 5-6 жыл бұрын неден Қырғыз елінен қаншама машина кіргізді. Оны сол кезден бастап заңсыз деп жатты. Бірақ әлі күнге дейін жүр шын айтсам, осы қаланың өзінде қаншама машиналар жүр, Қырғыз елінің машиналары, нөмірлері.
жүре тұрам енді, пока жол патрульдік полициясы келіп, тақылдап, ал, все, бітті, сат, немесе, алып қоямыз машинаңды деп. Сондай бір әңгіме болған кезде, бірақ, может, сататын шығар, а так пока жүре тұрам.